Осыдан екі апта бұрын COVID-19-ды жұқтырғандармен байланыста болған 48 солтүстік қазақстандық карантинге жатқызылған болатын. Бүгін олардың барлығы үйлеріне жіберілді. 14 күн бойы пациенттер Бостандық көшесіндегі карантиндік стационарда дәрігерлердің бақылауында болды. Олардың ешқайсынан коронавирус инфекциясының белгілері анықталмаған. Барлығы өздерін жақсы сезінеді. Ақхалаттылар карантинде болғандарға екі апта бойы тек медициналық көмек қана емес, психологиялық жағынанда қолдау көрсетті. Сол себепті олар дәрігерлерге және барлық медициналық қызметкерлерге алғыстарын білдіруде. Ал мамандар өз кезегінде өңір тұрғындарын үйде қалып, карантин ережелерін бұзбауды сұрайды.